кишилер көп, биринен бири өткөн өтө эрекше жандар. Мухтар, Мухтар мырза жан жагына карап коёт, мен бе деп. Үміткердің таңдауы бізде. Күн патша. Әшінде қуаны билеп, секіріп шығатын күн патшаның бүгінгі эмоциясы өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай. Бұның барлығы енді жобамен қоштасқан Олжасқа байланысты. Әлі сен алмай отырсыз. Бірақ үміткер келді. Негізінде күтпедім. Өзім маңда айтқан жоқ. Өздеріңіз білесіздер ғой, жақсы негізі араласатынымыз. Ол өзі де ешкімге айтпаймын деп, ешкімге ескертпеймін деп айтты. Бірақ енді өмірде бәрібір араласасыздар, кездесесіздер. Егер шынайы бір достық болса, арада байланыс бар болса. Көреміз, әзір ешнәрсе айта алмаймын. Бірақ кәдімгідей көзіңіздің жасы әлі де тоқтамай отыр. Қанша сағат болды? Менде просто эмоция басымырақ. Бұл күйде үміткер қабылдай аламыз ба? Ол кісі кеп тұр. Диана ханым, негізі ше, жаңа күн патшамен сөйлестің ғой сол кезде, ол Олжастың кеткеніне емес, жаңағы сыртта біреу бар дегенге соған кішкене не қылып отқан сияқты, көңіліне тиіп отқан сияқты. Иә, Диана ханым, үйткені сәл көзіне жас алып отқаны бір қимастығы, сол арадағы достан да бір жоғары сияқты да менің ойымша. Қарым қатынастары. Үйткені постоянно сол Олжасқа бір жағдай бола қалса, күн патша жүгіріп жүреді. Күн патша жаңа Олжастың сөзін сөйлеп қалады. Мен өзім көп жиі байқаймын да. Сол себепті араларында бір қарым қатынас одан да жоғары сияқты меніңше. Бірақ білмеймін енді, бәрібір екеуі де бұл күнге дейін үнсіз келді. Әркім өз үміткерін қабылдады. Сондықтан енді тым кеш деп ойлаймын. Өйткені үміткерімізден ұят болып қалады. Иә? Сондықтан сыйластық, құрмет танытайық. Күн патша. Өзіңізді қолға алыңыз. Шегінуге жол жоқ. Үміткер келді. Сондықтан студиямыздың төріне күн патшаның көңілін көтеретін, күн патшаның жүзіне күлкі ұялататын үміткерді шақырамыз. Келіңіз. Қош келдіңіз. Айттым ғой, ерекше үміткер деп. Қош көрдік. Есіміңіз? Есім Айдын болады. Кім? Айдын. Айдын. Айдын мырза, жасыңыз? Жасым 29-да. 29-да. Түсінікті. Айдын мырза, қай жақтың тумасысыз? Алматы. Алматы? Иә. Аха. Сонда бір мінезді, мысы ер азамат сияқтысыз. Иә, бұрын әнші болғам. Әнші? Иә. Баритон дейсіз ғой. Иә. Бірақ бір жағдайларға бола бір жылдай болды. Мүлдем әнді тастап кеттім. Қазір немен айналысасыз? Қазір жеке кәсіп. Жеке кәсіп. Барлығымыз үйренген жеке кәсіп дейсіз ғой. Ал енді өткеніңіз бар екен әнге байланысты. Қазір сізден бір ән сұрасақ қолқа салып. Бүгін енді барлық үміткерлерден сұрап жатырмыз. Мен енді денсаулық бойынша ән айтпай кетіп едім. Иә, сол үшін енді. Иә, бір келесіде егер де күн патша дайындалып келем дейсіз. Иә, мені қабылдап жататын болса, әнімді осы жерде бөлісетін боламын. Керемет. Неге күн патшаға түсті таңдауыңыз? Өздеріңіз түйедей құрдас екенсіздер. Иә, негізі күн патшаны бір 4 айдай болды көріп жүргеніме. Мәс саған. Бірақ келем ба, келмейм ба деген бір ой болды. Өйткені өзім Ошақтікі болсам да, Алматыда болған жоқпын. Жұмыс барысымен деген сияқты. Соны енді бүгін келіп қалдым, бірақ бір жағдайлар болып отырған сияқты. Өзіне жас алып қалды, иә, енді. Иә. Бірақ не дейді, адамның орнын адам басады дейді ғой. Сол үшін мүлдем
Кайгыруудун кажети жок. Өткөнү бирде өмүр жылатат, бирде күлдүртөт дейт. Сол үчүн мүмкүн күлдүрүшү онун өмүрүндө мен болармын. Керемет, рахмет, рахмет үлкен. Ал күн патша Айдын мырза 29-да. Жеке кәсіпкер. Айдын, кош келдиңиз. Кеширим сурайм осындай жагдай болуп калганына. Кай калааданмын дедиңиз? Кеширим сурап атсыз го. Кеширем сизди арине. Кимдин басында ондай болмайт. Рахмет. Осы Алматыданмын мен. Алматыдан. Иә. Сизди кичкене каттырак сүйлөйсүз бе? Даусуңуз, әдемі даусуңуз бар еді ғой. Мүлдем естілмей жатыр. Даусыңызды жарқын-жарқын шығарыңызшы, сізді ести алмай отырмын. 4 ай бақылап келдім деп жатты сізге. Почти 4 ай шармай ғой негіз. Иә, не себеп және ол 4 айда көп бақылап жүріп және келмегеніңіз? Енді болады ғой. Жұмыс барысы бар, отбасы бар. Уақыт тие бермейді, қолда тие бермейді. Мүмкін бұйырмаған болар, өткенде келу. Осы жолы бұйыртып, сразу сізге келіп отырмын. Ал сіз қарсыз ба не оған? Жоқ, жоқ, және просто ұзақ уақыт деген ғой, 4 ай. Жоқ, қарсы болсаңыз айтыңыз. Қарсы емессіз бе? Барлығы сіздің көңіліңіз үшін ғой, осында келіп отырғаныңыз. Мәссаған, саған не деген мәрттік? Рахмет, бұрынғы соңды ара қатынасыңыз негізі қай кезде болды? Бұл сұраққа Айдын мырза ренжімесеңіз жарнамадан кейін жауап алсақ, бізде шағын жарнама, жарнамадан кейін таныстық қалай жалғасады, шымылдық ашыла ма, жоқ па? Жарнамадан оралдық, шымылдық жабылды, күн патша өзінің үміткерін қабылдап отыр. Айдын мырза және қателеспесем білуімше 4 ай деп қалды. Бақылап жүрдім күн патшаны, ұнаттым, бірақ жұмыс барысымен келуге жағдай тумады, мүмкіндік болмады деп жатыр. Күн патша, сіздің сұрақтарыңыз Айдын мырзаға? А, ара қатынас жайлы сұраған едіңіз, иә? Иә, иә. Ара қатынас. Ара қатынас, иә, болды, бірақ 2 жылдай ма? Өкінішке орай тоқта қалды. Сосын полный өз-өзіме кіріп, тек жұмыспен айналысып кеттім. Ендігі ойлап отырым, бұйырған бақытым сіз шығар деп, сол үшін келіп отырмын енді. Керемет. Бақытыма орай үмітімді үзбейсіз деген ойдамын енді. Көңіліңізді көтеріңіз. Иә, рахмет жана, сіз айтқан сөздерден кейін өзімнің көңілімді көтеріп кішкене жүзімнен күлік ұялап отыр. Рахмет тағы келгеніңізге. Рас. Рас, негізі көріп отырмыз ғой мына беттен. Күліп, жымиып отыр. Рахмет сізге. Атанаңыз қай жерде тұрады? Осы қалада ма? Атанаңыз қай жерде тұрады? Иә, атанам менің Жезқазғандікі. Жезқазған? Мәссаған. Біз үйленгесін сонда барып тұрамыз ба? Или сіз негізі өзіңіз? Сіз қайда қалайсыз, сол жаққа барып тұрамыз ғой. Мәссаған. Ал күлпатша атынемен тұрғысы келмесе? Енді басында тұратын шар 1-2 ай. Потом уже оған қалай қарайсыз? Әлде мүлдем үйленгеннен кейін кетіп қаласыз ба? Жоқ, енді 1-2 ай болса болады тұруға. Жоқ, енді әр үйге түскеннен кейін кішкене келіндік міндетті атқару керек қой. Барынша сол міндетті атқарып, әрі қарай өзім көшуге дайынмын бірге. Патша, мен тағы бір сұрағым бар еді. Сізге сонда жігіт ұнайды, сонда ата-анасы ұнамай ма? Тұрмауыңыздың себебі деймін де? Жоқ, просто менде бірнеше себептер бар. Өзімнің енді жасым 28-ге келгеннен кейін, жаңағындай алдында бір себептерді айтқаннан кейін, кішкене ұрыс-керіс болған кезде мен қаламаймын, я ата-енемнің көрген. Және өзімнің негізі былай ұстаным бар, негізі болашақта үйленіп жатсақ жеке тұру керекпіз. Өзіміз так комфорт не деп айтқым келеді болды. Мен ондай ата ене маған біреудің анасы ана емес, әкесі әке емес деген емес. Оны дұрыс түсінбей қалмаңыз. Жаңа айттым ғой, 1-2 ай тұрып келіндік міндетімді атқарамын. Енді ата енеңіз, сіз өте дұрыс айтып отырсыз, бірақ келіспейтін де жерлері бар екен. Мысалы сіз айтасыз, сондай ситуациялар болды. Мүмкін ол адамдар менің ата-аналарым емес шығар. Неге ол бір адамдарға боласыз, барлығының ата-анасы мен ұрсыз қалам деген сияқты тұжырымдасыз? Енді отбасы болғаннан кейін, мне кажется, ондай
ıдыс салдырамай турмайт дегенде ғой енді. Ол сіздің ойыңыздағы нәрсе ғой. Егер де оны ойыңыздан алып тастасаңыз, ешқашан ұрыс болмайды. Өзіңіз соған оқталсаңыз, ол әрдайым ойыңызда жүреді. И ол міндетті түрде орындалады. Сіз негізі жалпы 4 ай бақылап келдім деп жатсыз, иә? Талаптарымды білесіз. Енді соған сіз көніп келіп тұрсыз ғой. Енді жалпы кейінде көнесіз деген үміттемін. Ол енді көнгенде емес мәселе, Күнпатша, бұл жерде сіз сұрақ қойып отырсыз, мен сұрақ қойып отырмын. Менің сұрақтарым сонда сізге артық па? Үміткер ұрсайын деп шешті. Батыл боп күшті боп кепсіз ғой осы қыздың бірі. Аузын жабайын деген сияқты. Не қыл дейді? Даусыңыз шығарып айтасыз ба, мүлдем естілмей отыр. Кешірім сұраймын. Жарайды. Кешіремін мен сізді. Кешірмей қайда барасыз? Айдын мырза, сізге осындай бір ауыр сұрақ қояйыншы. Негізі Күнпатшаның жеке өміріне байланысты бұл сұрақ. Сіз мысықтарға қалай қарайсыз? Мысықтарды жек көремін. Ұнамайды мүлдем. Ол дегеніңіз негізі ауыр болады? Мен де өзіме ұнамайды дегенім ғой. Егер де Күнпатша қаласа, өзімен бірге жүреді ғой. Мен просто өзіме жақындатпаймын. Жоқ, мысықтар негізі адам бірінші асырап көру керек та. Анау біріншіден, ой, жеп көрем, андай емес, мындай емес. Бірінші асырап көріңіз, сосын өзіңіз ақ жақсы көріп кетесіз. Сосын үйден шығармайды. Егер де сіз үйрететін болсаңыз, жақсы көріп кететін шығармашыт, мысықты. Негізі жалпы былай, хоббиіңіз қандай? Қысқа киюге қалай қарайсыз өткенімен, былайынша қысқа киіп тұрамын. Көзқарасыңыз қалай оған? Енді бағын айттым ғой, сізді бақылап келдім деп. Егер де қысқаны жақсы көрсеңіз, киіңіз, конечно. Ой, не деген керемет прям ответ. Маған ұнап отыр, өте жағып отыр үміткер. Шын ұнап отыр ма сізге? Ау? Шынымен де ұнап отыр ма? Конечно. Конечно, рахмет сізге. Кішкене андай бір неңіз бар екен, иә, бір прикол ұстап қалатыныңыз, харизмаңыз. Сіздің настроениеңіз түсіп қалды деді ғой жаңа. Сол үшін бір көтерейін дегенмін. Енді оны артық көрмейтін шығарсыз. Қолыңыздан келеді әрине, қазір прям күшті болып отырмын. Және жаңа хоббиіңізді айтпадыңыз ғой. Қайға шыққанды ұнатасыз? Мен негізі жалпы өзім активный отдых дейді ғой. Настроениеме байланысты да. Көңіл күйім күшті көтеріңкі болса, бір заведенияларға барып, ән айтып деген сияқты билеп, жақсы көремін сондай. Сіз жақсы көресіз бе? Мен сосын баруға қалай қарайсыз? Менің хоббиім ескі елдердің тиынын жинау. Несін? Тиынын жинау, ескі елдердің бар ғой. Мен қатты жақсы көремін. Оны клейлеймін, оны стенама іліп қоямын. Сіз оған қалай қарайсыз? Ерекше, ерекше. Коллекционер. Коллекционер ма? Өте керемет, күшті. Так. Күнпатша, менің сұрағым бар еді. Айтыңыз, тыңдап отырмын. Иә. Бос кезде сіз немен айналысасыз? Осы кезде немен айналысасыз? Иә. Мен негізі өзімнің мамандығым инженер. Мамандық бойынша жұмыс істемеймін. Және өзім визажистпін. Қазіргі таңда мейкап. То есть бет әрлеуші. Получается, сіз шығасыз да эфирден кейін неше сағат жұмысыңыз? Сіз сонда түнге дейін бос емессіз ба? Жоқ, қазіргі таңда мен ол жұмысты қойып кеткенмін. Сөздің расына келіп. Сіз бәрін қоя бердіңіз, сонда қазір немен айналысып жүрсіз? Мен түсінбей қалдым, Күнпатша. Енді қазір айтып тұрмын ғой. Жоқ, оны жағы қазір инженер емеспін деді, бет боямайын деді. Жігіт күйеу іздеумен айналысып. Иә, оны мен жұмысыңыз ауыр екен. Дұрыс, енді барлығын ысырып. Жоқ, енді осы уақытқа дейін енді жұмыс жұмыс деп сөйтіп келдік қой. Енді өзім жұмыста жүргенде азаннан кешке дейін негізі үйге келем, ұйықтаймын, тамағым ішем, уақыт жоқ. Жұмысыңыз ауыр. Қазіргі таңда иә, осы прям жұмыс ауыр емес, ол өте оңай емес негізінде күйеу іздеу. Тем более 20 жас. Тем более 20. Түсінеді деп қойсаң. 20 жасқа келген өте оңай емес, мына жігіттер негізі жалпы жақсы түсінеді ғой. Осы уақытқа дейін ешкім алмайды сендерді деп. Так что оны да түсінсеңіз болады. Сіз гороскоп бойынша кімсіз? А, иә, маңызды сұрақ. Мен суығыш. Водолей. Иә. Демек, туған күніңіз жақында немесе өтіп кетті, иә? Февральда. Ақпан айында. Иә, ақпан айы ғой. 14 емес па сізге? Дұрыс айттыңыз, 14 емес, 15 екен менікі. Мәссаған. Қанша мен туған күнімді қалай тауып қойдыңыз? Мен 15 ғой. Қалай тауып қойдыңыз дейді? Сезем ғой сізді, аураңыз, чувствую. Қатты сезгіш екенсіз. Екеуміз жақсы болып кететін сияқтымыз, что-то. Иә, что-то.
Негизи диалогтарыңызды керемет етип баклап отурмуз го, бузгым да келмейди, бирок мүмкүн шымылдык ашамыз күн патша. Я. Алди, аны сурактарыңыз бар ма коятын? Жок, бурандай сүйлеп калып отурса көргүм кетип. Тисип калып отурма сизге? Я. Мен де тисип калгым келип отур. Шымылдык ашылсын, I love you baby. Canımda terbiş, I need you baby. Kasımdan gitmiş, I love you baby. Sözümü çeksen şen, I love you baby. Bağımsın verilgen, I need you baby. Bolşacık benimle, I love you baby. Let me love you baby. Айталану үстінде қымбатты көрермен үміткеріміз Санжар. Хоп, хоп, хоп. Санжар, қош келдіңіз. Көргенімізге өте қатты қуаныштымыз. Және сұрақ, неге күн патша? Енді Санжар болып жауап берсеңіз. Иә, күн патша, сенің көңіл күйің. Дауысың ғой. Иә, енді ол айтты отырмын, жақсы нәрсе бірде болады, бірде болмай қалады деп. Так что сен енді көңіл күйің түспесін деп келіп отырмын. Рахмет. Қарсы сияқтысың ғой, чата. Жоқ. Қарсы емессің ба? Ойланып көр. Негізі жаңаға амандасып отырсыздар ғой. Саламатсыздар ма, жаңа ханым, қатысушылар, Sultan Band. Шынында сіздерді сағын қалыппын соңғы рет жаңа жыл кешінде. Сол үшін келдім дейсіз ғой, үміткер болып. Иә, ол да бар, бірақ негізі ойым күн патша болған. Сол үшін күн патша, мен қатты қуанып отырмын. Негіз білмеймін, айдын үшін сен мәз болдың ба бағана, әлде мен үшін ба? Негізі мен сенің көңіл күйің көтерген дегенім айдын емес. Айдынды ұмытыңыз, айдын жоқ. Жоқ, негізі қолыңнан келді. Бағана сен айтқаннан кейін сразу өзіңнің сөздерің де бар, приколдарың бар, өте қатты ұнады. Шынымен деп мен искренне қуаныштымын келгеніңе. Әдемі болып кетіпсің. Әдемі болып кетіп пе екен? Мәссаған. Негізі үнемі шындықты айтасың ғой. Қош ол, саған сенемін мен. Иә. Жана ханым, Санжар, қош келдің. Өте қуаныштымын сен келгеніңе. Иә, действительно, бумеранг деген күн патша саған келіп еді. Енді сен күн патшаға келіп жатырсың. Сұрағым мынандай, сен білуімше, білем ғой, енді сен әке-шешеңмен тұрасың, ата-әжеңмен бірге, иә. Күн патша жана қарсы ғой енді. Сен бөлек шығуға дайынсың ғой негізі? Бөлек шыққанда біздерге бір сәл бір кездесу берсеңіздер, уақыт. Күн патша олай дейді. Өзің көндіремін деп тұрсың ба сонда? Әрине. Күн патшаны бірге тұруға? Ол әрдайым адамның айта бергені болмайды ғой. Мысалы. Қатып қалған қағида жоқ. Иә, Сара Абзал, Ашхат Мырза. Мында жаңа енді басқа адам кейпінде айтып отырған әңгімелеріңіз бәрі шын ба негізі? Жаңа то, что вы коллекционер, мысықты онша ұнатпайтыныз, мамаңыз бетіне екі ай ғана тұра алатыныз, соның бәрі рас па негізі шын өмірде? Қысқа жауап берейін. 10 жас оқығанға дейін коллекционер болдым, өтірік емес. Мойыма сол түсті. Ата-анамен тұрмау деген енді ол жалған. И және үшінші қандай болды жаңа? Мысық. Мысықты я аса ұнатпаймын. Бірақ сәл ана жүре алмай қалған кезде нормальный да. Кішкене өсіп алғаннан кейін ол столға шығады. Онда біресе анау мынау деп тамақтың бәрін, оны ол бастан өтті ол. Содан кейін шошимын да. Бірақ туған күніңіз де 15 ақпан емес қой. А, кстати, я ол емес. Жаңа сіз айтқаннан кейін ойлан қаппын ғой. Ақпан ба не суығыштар деп ше. Негізі мен көтіп кеткен қарашада ғой мен туған күнім. Жаңа ханым, мен сұрақ қойып кетейін. Қойыңызшы. Ассалаумағалейкум, қош келдің, Санжар. Мен күн патшаға қояйын деген ғой. Бір дос қызым басынан өтті де, тура осы сияқты күн патша сияқты бүйтіп жүретін. Кішкентай кезінен араласып. Күн патша сияқты. Мен енеммен тұрмаймын, ойбай енеммен тұрмаймын, бөлек тұрамын дейтін да. Мына қазір айтып отыр ғой, бір екі ай тұрамын, одан кейін бөлек шығамыз деген. Ол да бір екі ай тұрамын деді да, қазір наоборот енесінен жақсы адам жоқ та, ода ше. Ойбай енем жақсы, енем жақсы. Қазір 4 баланың анасы мысалы. Күн патша, бұл нең талағың бәрі қалады сенің жайында. Есіл бар ғой, Санжар, сен жақсы көрсең, ол талағың бәрі кейін айтасың. Диана ханым, мен Асқаттың айтқаны дұрыс болды, мен енеммен тұрып жатырмын деген сияқты. Санжар, қош келдің. Күн патшаға келем деген ой қайдан келді? Алдындағы жаңа жылдық түсірілімнен кейін ба, или кейіннен келді ма? Және де екінші сұрағым, қазір немен айналысасың, табыс көзі қай жерден? Негізі жаңа жылға мен келдім, қателеспесем.
Ya, bunda. 2 yıllık oldu ko diyeyim. Oyun oynayacağı emes, 2 yıllık kutluğa gelgem. Oyun oynayacağı gelgen degen. Oyun oynayacağı koyadı ko. Ortağa. Hazırdan bastap uşa. Ortağa şığı oyun oynayatı ko. Oşla bir kez su керек болып тұр десем. Так, я сол кезде келдім. И сол кезде отырсам, бірге отырып қалдық сол кезде деші. Я сонда бірге отырып қалдық. Я бірге отырдыңдар мына жерде. 3-2 сағаттай мен болдым осында бірге отырып сөйлестік қой. Сол кезде бір ұнатып қалдың ба? Ұнатып қалған жоқ, бірден келді. Бізді етті. Көп алмай қойшы өзіңе, жай ғана бір әдемісің дегенге мен ұнатты деп айтуым керек пе? Әтесі кезде айтып отқан тұрым әдемі болып кетіпсің деп ма? Я, ондай болған қой. Сол кезде ой кеткен ғой балада. Сон кейін жүрдім де, бірақ жырас жаңағы айтқан уақытысы бір момент болады ғой өзінің. Сонда келген жоқ. Бірақ бүгінгі таңдап алған моментің сәл дұрыс емес болып қалды. Оны мен енді білген жоқпын. Қалай болып қалды? Жаңа жылдан кейін Андроверде шығып кеткен, оны негізі қатты ұнатып. Андроверде демекші, енді Санжар. Айта бермейтін жар бол өлегді. Қояйықшы болды. Күн патша, бұл жолы мен сұрамаймын, сіз өзіңіз сұраңызшы. Мен сұрасам ұят болады. Жаңа хан. Айтшы пожалуйста. Андроверде. Бір нәрсе айта салайыншы, бір нәрсе айта салайыншы. Айтыңызшы. Мен негізі аса өзіңіз де білесіз ғой, айта бермейтінді, бірақ алдында келгенде мен бірден кейін түсінбей қалдым. Вродеші, вроде бәрін потексту айтам, бірақ Диана ханым айтады, сәр келген сайын сөзіңіз ауысып тұрады екен дейді. Мен айттым, ондай әңгіме вообще болмайтын еді ғой депші. Так что осы жол текст ауыспайды, как есть айтып береді. Тура солай айтасыз, оригинал түрде. Оригинал. Ал кеттік. Күн патша, сіз билеп тұрыңыз. Андроверс грундоснаны, эй, мамперани чикрынаны, эй, лолипавай мачваны, хоп-хоп-хоп, и башмете, и башмете, хоп-хоп-хоп, айнанане, айнанане, хоп-хоп-хоп, айнанане, айнанане, хоп-хоп-хоп, айнанане, айнанане, хоп-хоп-хоп, айнанане, айнанане, хоп-хоп-хоп. Керемет, көп-көп рахмет. Жайғасыңыздар, биледі де. Я күн патша ән айтты. Сұрақ? Жаңа екінші сұрағым жауап алды. Я, қазір қалай айтсам болады. Қазақшасын нете алмай тұрым, бірақ орысша нұсқасын айта берсем болатын шығар, я. В уплатный центрде жұмыс істеймін. Ол жаңағы жаңа туатын әйелдерге, пенсияға шығатын адамдарға біз пенсия береміз, тағайындаймыз. Я Диана ханым, негізі Санжарға рахмет үлкен. Бұл алдау кішкене операциясы болған. Санжар. Негізі Диана ханым, айтайыншы бір нәрсе, ішіме сыймай бара жатыр. А? Навсегда ренжіп қаламын дейді. Жоқ, олай айтқан жоқпын. Қосылып тұр ма? Қосылып тұрған жоқ. Айтқан жоқпын, олай жоқ. Просто не ғой, между нами айтылып қалған әңгіме ғой, енді оны айтпайтын шығарсың. Бөлісуге болмайды оны. Жарайды, навсегда ренжіп қалмасын, қиын болады. Ой, Олжас, күн патша қалайсыз? Бірінші кезекте Санжарға үлкен рахмет, бүгін бізге көмектесті. Жайғасыңыз, ешқайда кетпеңіз. Я, Диана ханым, негізі шымылдық ашылғаннан кейін Санжар кетіп қалу керек еді, бірақ әңгіменің несіне кіріп кетті. Ұнап қалған ғой. Енді әлі шығам, әлі отыр, әлі отыр, екеуі әңгімесі. Сағынып қалған ғой, күн патшаны, сен әдемісің дегенге отыра берген, одан сайын, одан қалса, әлі өлең айтып бер деді, одан сайын отыра бергім келді. Бірақ айттым ғой, өмір деген бір кезде жақсы, күшті болып тұрады да, бір кезде бәрі ауысып кетуі мүмкін. Мен де ұнатпайсың. Сол үшін қосылайық та үштік. Үштік. Диана ханым, дәл қазір жарнама. Жарнамадан кейін күн патшаның таңдауын білетін боламыз. Деп айтып кетсең, иә. Бұған мен жауап бермей ақ қойсам, күн патша қазір ұят болар. Сізге келіп отыр ғой уже. Жоқ, мен күн патша негізі әбден шатасып кеткен сияқты. Санжарға қарамаңыз. Ол жай келді. Ау. Қарақ сілеп тұр ғой дейді. Күн патшаны ойымыз жіберген сияқты Санжар келіп. Басқа адамды попросить ету керек еді. Бекер Санжарды сұрадық негізінде. Жағдай қиындап кеткен сияқты.
Жоқ, мен шынымен деп кәдімгідейсіз. Таңдау өзіңде дейді күн патша сізге. Маған ренжіп қалатын болды. Бізде қосылайықта үштік. Таңдау күн патшаның өзінде. Ол жасты таңдай ма, Санжарды ма, жарнамадан кейін белгілі болады. Құрметті көрермендер, біз жарнамадан оралдық. Және де жарнамаға дейін бір керемет бір құбылыс болды деген ойдамын. Өйткені Олжас, Күнпатша, Санжардың ортасында не бар екен? Диана ханым, соны неге білмеске? Қазір Олжас жынданып кететін сияқты Санжардың студияда отырғанына. Күнпатша, енді сізден шынайы түрде күлкісіз сұрайық. Бағанағы көз жастың барлығы ненің мағынасы? Ол деген Олжасқа деген сезім бе, ұнату ма, ғашықтық па, бауыр басу ма? Енді бәрі түсінді деп ойлаймын. Ол әрине қимастықта бар, және сезімде бар. Мәссаған! Олжас бұны сезген болар, өйткені әу баста ұсыныс тастаған кезде осындай етіп айтты. Мен жобадан шығып, үміткер болып оралып, Күнпатшамен бірге таныстық бастап көрсем бола ма, деді. Бұл ұсынысына біз неге осы жерде отырып бастап көрмеске деп едік. Дәл бұлай бастасам тағы да бір әдейі, ойын үшін, қызық үшін жасағандай болатын едім. Ал қазір шынайы түрде дәлелдегім келет деді. Күнпатша, сыртта ешкім жоқ, бағанағы мен меңзеген ару ол сіз негізінде. Сіз соған жылап қалған болу керек сіз негізінде. Иә, ол да бар. Түсінбей қалдым, сыртта басқа ару бар және тоже көргісі келеді. Мен ойлап қалдым, сол кісі үшін ол шығып бара жатыр деп. Почему не я деген сияқты менде солай болып қалды. Бірақ енді расымен де сіз үшін жобадан шықты. Келіп отыр. Енді ол жас қатысушы емес, үміткер бізде. Әлде сен алмай отырмын ба? Негізі бір ой болды ма, шымылдық жабылған кезде, сізді ортаға шақырған кезде, ол жаспен бір байланысты деп ойладыңыз ба, күдіктендіңіз бе? Жоқ, вообще ойлаған жоқпын. Вот Санжар келді, мен ойладым, шынымен деп те сол маған келіп тұр деп, өзі Санжардың өзі. Өткен енді оның алдында да Новый годта да бірге екеуміз жақсы әңгіме айттық деген сияқты. Не деп айтып отырсың? Үміттеніп қалды деп айтып отырсың ба? Микрофонға, сіз микрофонсыз айтып жатырсыз. Микрофонсыз айтып жатырмын ба? Кетер емес деп қойдым. Мен шын деп ойлап қалдым деп, сен маған енді үміт сыйламасаңшы мына жерде ұят болып қаламын. Мен сен де ойлап қалдым деп. Қазір енді бір түрлі жағдай болып тұр. Енді өзіңіз ғой, үштік, үштік деген ал үштік сізге. Жарайды, енді қызы бар, назы бар дей ма, назыңызды айтып қалыңыз дейін. Тағы не бар ішіңізде? Вот сол кәдімгідей сеніп қалдым. Сосын мына жақтан негізінде былай қарап қалған кезде. Сіз көріп қойдыңыз, иә? Иә, көріп қойдым. Түсінбей қалдым. И сосын барып уже ойыма жетті, то что. Өзі солай жасаған. Енді оны сосын кейін сұрай кетем, қалай, не істедің деп. Жалпы маған ешнәрсе айтқан жоқ қой, шығам деп, осындай болады деп. Жалпы негізі андай нейтралды түрде жүрді, ешқандай несін айтқан жоқ. Бірақ бір бүгін кішкене көңіл күй болмай деп, маған да вообще көңіл бөлген жоқ деген сияқты. Енді ол жасқа біз де айтқанбыз, егер жарайды, расымен де осылай болса, бірақ ешкімге тіс жармаңыз, достарыңызға да, Күнпатшаға да ешкім білмесін. Таң қалдырайық дедік, және қолымыздан келген сияқты Күнпатшаны таң қалдыру. Олжас, енді барлығын өзіңіз түсіндірсеңіз, Күнпатша сізге кім? Иә, Жанна ханым, бұл негізі басында біз ойлаған болатынбыз. Мен өзім жобадан шығам деген кезде, енді жаңа сіз айтқандай, жобаның ішінде жүріп, жұп болып, жаңағы ара қатынас ары жалғастырсақ, ешкім сенбей ме деген оймен, сосын жобадан шығып барып, осылай үміткер болып келуге енді шешім қабылдадым. Негізі қатысушылар ешкімге де айтқан жоқ, мен кететінімді де. Бір кісілер мына жақта өздерін меңзеп, кішкене Асылбек уайымдап жүр, мен кетемін ба деп. Енді шабланмен бір қоштасты, тағы сіз кетіп қалдыңыз. Обал ғой балаға. Иә, сол енді осылай болып тұр. Күнпатша сізге кім? Күнпатша енді қазір енді ұнататын қыз ғой енді. Келіп тұрмын.
Енді білесіздер ғой өздеріңіз, басынан бастап мен енді Күмпатшаның қалай маған енді қарағанын, былай кішкене өзінің қамқорлығын всегда танытып, қаншама көз жасы төгілді сол кезде. Иә. Сол енді өзім де ойладым, енді неге осылай танысып, таныстықты жалғастырып көрмеске деп. Мүмкін енді мен жасым үлкен қыздармен ондай менің опытым жоқ. Жоқ, араласып Макгрегор мырза сияқты мен ондай енді үйренем деген ойдамын сенен кішкене. Үлкен емес қой, 2 жас. Енді 2 жас, менде бұрында бәрі менен кіші болатын да, сондықтан енді танысып көрсек енді бәрі жақсы болады деген ойдамын. Және егер жобамен қоштасып, жобаны қиятындай жағдай болса, демек сіздің ниетіңіз де, сезіміңіз де шынайы ғой, иә? Иә, әрине. Күмпатша, сіз бұндай шынайылыққа, бұндай қадамға дайынсыз ба? Бұл енді жай ғана үміткер емес, өзіңіз танитын, осы жерде бірге отырған, бірге ас ішкен. Әрине, енді осының бәрін өзі ойлап, және дұрыс шешім деп өзі қабылдаса, барлық бұл жерде шынайылықты көріп тұрмын. Енді не нәрсеге дайын екен, мен осы қазір көріп тұрмын. Рахмет. Күнбатша, егер болашақта барлығы жақсы жалғасып жатса, енді әрине алдыға қарай жүгірмейміз ғой, бірақ дей тұрғанмен, егер керемет болып кетсе, сіз ол жасқа жұп болуға, ол жасқа тұрмысқа шығуға дайынсыз ба? Сұраққа ренжімеңіз. Енді ол жастың поступыңына байланысты, ол қалай не қылады деген сияқты қарым-қатынасқа тоже байланысты. Если бәрі керемет болып жатса, әрине дайынмын жұп болуға. Және тұрмысқа шығуға да дайынмын. Мәссаған. Демек, Олжас сізді түсінетін жан. Солай ма? Иә. Мен толықтай түсінеді, мені де түсінеді деп ойлаймын. Енді ары қарай енді көреміз. Енді сол тұрмысқа шығарудың алдында ана не мәселені шешіп алайықшы. Енді мен үйдің кенжесімін ғой. Анасы бар. Ата енемен тұрмаймын деген бағана сөздеріңде солай до конца тұрасың ба еле? Негізі мен анамды қасыма әкеп алсам ба деген ойдамын да сен. Қалай дайынсың ба соған? Оған мен дайынмын. Мәссаған! Иә, керемет. Диана ханым. Таң қалып отырмыз. Өзіңіз сол Диана ханым негізі мен мына жерден бар ғой. Бір сәйкесті көріп отырмын. Өткенде шабылан кетті ғой осында. Сөзді Аружан жылаған қатты. Одан кейін Аружан үміткер болып келді. Ал бүгін Олжас кеткен кезде Күмпатша қатты жылады. Одан кейін артынан Олжас үміткер болып, бұдан кейін қыздардан қорқу керек негізі. Асылбек кетсе Айнұр жылаймын деп жүрген. Сондай Айнұр? Жоқ, Айнұр тек Мұхтар кетсе жылайды. Негізі Диана ханым Олжасқа айтқым келеді де, негізі ергезек үшке дейін дейді ғой. Енді ең басында білдік, үміткер болып келді, басында жобаның басында ештеңе шықпады, қатысушы болып келді. Тағы да ештеңе нәтиже көрген жоқпыз. Енді қайтадан үміткер болып отырсың Олжас. Енді осы ара қатынастан, осы жерден бір нәтижемен шықсаң дейміз негізі. Керемет. Енді Олжас жобамен қоштасты, бір орын босады. Және мен бұл жерде аяқ асты біздің жай ғана бір ұсыныс болды ғой, оны бұзып сізге тағы бір ұсыныс жасасам, Санжар. Қосылайық жобасының қатысушысы болуға сіздің көзқарасыңыз, ойыңыз. Негізі бұл алдын ала айтылмады, жай ғана қазір ойға келген сұрақ. Ақылдастық жарнама кезінде ұжым болып. Негізі бүгін Санжар бұл эфирге өзінің жұмысынан сұранып келген. Жарайды, сіздерге көмектесейінші, бір ауыз сөздеріңізді жерге тастамай дегеннен кейін далада қар, кептеліс, жаңбыр. Енді бізден сізге бір осындай кішігірім ұсыныс. Диана ханым, өте күтпеген жағдай, расымен де. Әрине, қаншама осы жерде отырғаннан кейін бір ауыз сөздеріңізді жерге тастамай келдім бүгін. Бірақ ойлануға мүмкін. Әрине, ойлануға мүмкіндік бар. Қазір мына жерден шорт кесіп, мен я, либо жоқ деп айта алмаймын. Сәл уақыт берсеңіздер. Қанша күн ойлануға? Бір, 2 күн. 2 күн? Иә. Жарайды, 2 күннен кейін сіздің жауабыңызды күтеміз. Қазір жұмыстағы бастығымыз да көріп отырған шығар, мынау қайда кетті деп. Оны білгенде жібермейтін едім ғой деп. Көріп отыр, мүмкін иә, көріп отырған шығар. Я сұранып осылай келдім ғой, бірақ жаңағы басқа жақта да жұмыс істеп жүргеннен кейін бір ақылдасып сөйлесуім керек.
сіздер бір төбе, ол кісілер тағы да бір төбе. Иә. Сол үшін шын жүректен жаңағы ең басында үміткер болып келіп, аяға сызмаған осы орында, осы жерде қатысушы бол дегеннен барлығы басталған еді. И қазір де жаңағы өмір алма кезек дейді. Сіз маған соны айтып отқанға мен мына жерде кішкен қобалжып отырмын. Бір жағынан қуанып отырмын, бір жағынан әлі кішкене түсінбей отырмын. Я сөйтіп уақыт берсеңіздер, ойланып бір шешімін айтармын. Жарайды, әрине, әлбетте. Жанна ханым, Санжар, қош келдіңіз. Олжастың жүрегін ойласаңызшы, енді білмеймін. Жаңа мына жердегі бір 5 минут отырып, уже олжастың аяғы былай дірілдеп, енді қатысы болып отырса, бәлкім олжас даже мына бір кеткеніне кішкене күмәнданып қалатын сияқты да. Негізі енді олжас пен күмпатша, иә. Сырт көзге өте үйлесімді. Және де олжастың өмірінде болып жатқан кез келген жағдай кезінде күмпатша қасынан табыла білді. Және де күмпатшаның өміріндегі кез келген жағдайда олжас қасынан табылды. Менің ойымша осы қосылайық жобасында өткен сәттерді бірге өткізе алған адамдар бәлкім болашақта да бірге бола алады. Поэтому молодец, красавчик. Және күмпатшаға сұрақ қойған кезде ақерке сәл сеніңкіремеді, басын шайқады ма? Күнпатшаның сезіміне сенбей жатырмын, әлде олжасқа сенбей отырсыз ба, ақерке? Енді сіз күнпатшаның жобадағы ең жақын араласатын досысыз. Жоқ, Диана ханым, керісінше, наоборот, бағана біз сыртта сөйлескен кезде күнпатшаны ойлап жүрегім ауырып, анау қыз үшін кетті деген кезде күнпатша прям неғылған кезде жүрегім ауырған болатын. Наоборот, мен олжастың келгеніне қатты қуанып отырмын. Мен олжасқа шынымен сеніп отырмын, сезімнің шынайы екеніне. Негізі жобадағы ең қатты ата-енемен тұрмаймыз, жоқ ол дұрыс емес деген екі қызымыз еді. Оның бірі күнпатша, бірі ақерке. Екеуі де бұйырса үйлі болып жатса ата-енемен тұруға да дайын. Сондықтан барлығы ер азаматтың қолында сияқты, иә, Бекзат мырза? Иә, Асқат мырза сөйлесінші. Диана ханым, мен бір нәрсеге көзім жетіп отырды. Өткен жол бір кісінің үйіне қонаққа барғанбыз, ол кісіні айтпай қояйын қазір. Сол кезде менің көлігіммен қайтып келе жатқан кезде күнпатшаға жақынырақ мына хамомен ақтөре бірге келе жатқам. Сол кезде күнпатшаға жақынырақ болатын болды да, саған такси көп алады деген сияқты. Сол кезде кімнің олжастың Асылбек бар қасында. Бітті да олжас жүр түсіп қал мен өзім сал жерім деді. Бір ауыз сөзіне сол кезде кімнің күнпатша есінде қоя түсіп қалдыңдар. О, аэропорт жақта түсіп қалдыңдар сендер. Негізі ақтөре менен кімнің баратын жағы почти күнпатшаға ішкені жақындау еді. Е, біраз ақшаң кетеді деп мен не ойымдап сөйткенім. Кімнің олжастың айтты да, күнпатша түс бірге өзімді аламын деген, жарайды деп түсіп қалған. Вот мынау сол дәлел болып отыр деп ойлаймын. Индира ханым. Иә, бағана осы жерде олжас отырған кезде эфирге дейін, иә, ол қасымда болды. Екеуі де қасымда болды. Сол кезде екеуі бір-біріне көзқарастарын қарап отырды да, мен бірақ шынымен ойлап қоямын, екеуі шынымен бір-біріне ғашық па, или мына жерде ойнап отыр ма дедім. Бірақ енді қазір көзім жетіп отыр, жобадан шығып отыр, сезімін білдіріп отыр. Нағыз ер азаматтың бірі деп ойлаймын олжасты. Шыныменен үйленуге дайын деп айта аламын олжасты. Тек Диана ханым, олжасты жібере алмасаң болды. Диана ханым, мен түсінбей отырғаным енді Хуршет, енді осы жобадағы күнпатшаның екінші сондай бір жақсы досы ғой. Бағана бері сенбей отыр ма, өзімен өзі что-то мына жақта. Бірде бір өзінің ой пікірін айтқан жоқсың, Хуршет? Ол кісі әттең тоңның келтесі ай деп отырған шығар. Жоқ, неге? Досым бақытты болғаны мен де қуанамын ғой. Егер шынымен де бақытты қыла алсаң, пожалуйста, мен ештеңе демеймін, бақытты болғаныңды қалаймын, болды. Хуршет, енді ғана түсінген шығарсыз, неге сізден қызғанды ол жас кезінде, иә? Абзал? Иә, мен ойланып отырмын да, алдында олжас осы жерге шығып, күнпатша сезім мүлде жоқ деп мойындамай қойған еді ғой. Не себеп болды деймін да, соны мойында өзің жобадан шығып қайттан келуіңе. Неге сол кезде барлығы басталып кетпеді деген сұрақ қой. Енді Абзал ол кезде қанша, 4 ай бұрын ба, 3 ай бұрын ғой, бұрында болған. Енді ол кезде действительно күнпатшаға деген былай сезім онша болған жоқ етін. Содан кейін, одан кейін сөйлесе келе, кішкене екеуміздің тағдырымыз да ұқсас, екеуміз бір біріміздің де тілімізді түсінгеннен кейін сезім ашылып осылай келіп отырмын. Енді бізде қазір Шаблан мен Аружан, болашақ жұптардың есімдерін айтайыншы, иә? Бекзат пен Ақерке, және Олжас пен Күнпатша, және қарап тұрсақ барлығы сырттан емес, іштен қосылған жандар. Және Абзал мен Сары, енді ол кісілердің тағдыры жолы бөлек, жолы үлкен, өткен маусымның жемісі деп айтайын. Сондықтан қос құрбы бар, Аружан бар, бірге бір уақытта болашақта жұп болуларыңыз әбден мүмкін. Иә, бұйырса. Бексұлтан мырза? Иә, Диана ханым, мен Күнпатшаға сеніп отырмын. Күнпатшаға бұрыннан сенем, өйткені өткенде Абзал мен олжас ортасында мәселе болған кезде де күнпатша қатты олжасқа неғып жатыр деп уайымдап жүрген. Молодцы.
Сәттілік сендерге. Енді бұл жерде қымбатты көрермен таныстық басталып кетті. Екі жақтан Олжас үміткер, Күнпатша қатысушы. Ал Санжар қосылайық жобасында қалама жоқ па? Бір-екі күннің ішінде білетін боламыз. Аман сау болыңыздар, махаббаттарыңыз мәңгілік болсын.